Әбілхан Қасейф атындағы мемлекеттік өнер музейі Жамбыл Жабайұлының туғанына 175 жыл толуына арналған «Бақыт туралы жыр» атты мерейтойлық көрмесін ұсынды. Экспозицияға музей қорынан алынған 30-дан астам кескіндемелік, графикалық және мүсіндік туындылар қойылды. Алғашқы туындылар негізі 1930 жылдардан басталады. Бұл көрменің ерекшелігі сол Жамбылды өз көзімен көріп, өзінің шығармашылығына негізет болған Борис Чекалин болды. Борис Чекалиннің осы Әбілхан Қасейф атындағы өнер музейінде 40-тан астам туындылар бар. Мәселен айтатын болсақ, ол кісі мысалы басқа суретшілер өздерінің туындыларында Жамбылды басты атрибутмен алатын болса, домбыра, еболмаса халықтың арасында, елдің арасында, а Борис Чекалин үшін Жамбыл Жабаевтың күнделікті өнердегі өмірін, күнделікті осы өмірімен байланысты тұрмыс тіршілігін алып отырды өзінің туындысында. Бақыт туралы жыр көрмесінде әртүрлі ұлт пен тарихи кезеңдегі кескіндемешілердің, графиктердің және мүсіншілердің шығармалары, 20-шы ғасырдың гомері Жамбыл Жабайұлының эпикалық бейнесін өз шығармаларында нақтылы түрде көрсетуге ұмтылған, біріктірілген туындылар ұсынылған. Олардың өлеңдерінде ізгілік пен әділдік патшалығы туралы, адамзаттың мәңгілік арманы, барлық уақытта адамдарды біріктірген бақытты жарқын болашаққа деген үміт айтылды. Максим Горький атындағы орыс драма театры жаңа 121-ші маусымда өз көрерменін бірқатар премьералармен қуантпақ. Бас хореограф Роза Белгібаева ешбір сөзсіз пластикалық спектакль ұсынады. Артистердің айтуынша, бұл бүкіл труппа үшін қызықты тәжірибе болмақ. Жаңа қойылым музыка мен актерлік шеберліктің бірлігін айқын көрсетеді. Сондай-ақ ұжым театрдағы жөндеу жұмыстары барынша жақын арада басталады деп үміттеніп отыр. Вот недавно проходил международный театральный фестиваль. Таяуда ғана Елорда өнер өлкесі шығармашылық кездесулер фестивалі өтті. Сонда қала әкімі өз сөзінде Горки атындағы театрдың қандай күйде тұрғаны туралы айтты. Енді біз осы жылдың аяғына дейін, немесе келесі жылдың басында театрымызда күрделі жөндеу жұмыстары басталады деп үміттенеміз. Бұл бүкіл ұжымның үлкен үміті. Жаңа маусымда Горки театры моноспектакль қою үшін ресейлік режиссерді шақырады. Онда басты рөлді театрдың жетекші актрисасы, құрмет орденінің иегері Светлана Фортуна сомдайды. Сонымен қатар ұжым гастрольдік сапарға шығуды жоспарлап отыр. Артистер Қарағандыда өнер көрсетіп, Душанбеде өтетін өнер фестиваліне қатыспақ. Тәжікстанда ұжым Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Сергей Матвеевтің қатысуымен «Наедине с Пушкиным» қойылымын ұсынады. Елордалық Қуыршақтар театры сахнасында «Түймеғыз» қойылымының көрсетілімі өтті. Балалар және жасөспірімдерге арнап жұмыс істейтін барша театрлар репертуарында бар бұл шығарма осы театр көрермені үшін алғаш рет сахналанып отыр. Баршаға балалық шақ кезінен белгілі кейіпкерлерді сомдайтын актерлермен қатар бұл театрда қуыршақтарды жасап шығаратын қолөнер шеберлерінің де орны бөлек. Мынау Қырқаяқ ханым, бұл да бір өзі міне. Қалай жақсы көрмейсің мыналарды? Әр қайсын жақсы көрем, мына барлығын сүйем. Міне, мына кісіні вообще жақсы көрем. Әр қайсы біз үшін енді өзіміздің баламыз сияқты ғой. Әр рөлді берген кезде оны оқиымыз, көреміз. Содан кейін осындай тәп-тәтті қуыршақтарды әкеп берген кезде бұларды жақсы көрмеу мүмкін емес. Рөлдерді актерлер арасында мінез құлқына, дауыс ырғағына қарай бөліп берген қойылымның режиссері Тоғжан Хасанғалиева. Сырттай қарапайым болып көрінгенімен, қуыршақтарды сомдау процесінде әдеттегідей кейіпкердің мінезін, қозғалу мәнерін зерттеу секілді актерлік жұмыс кезеңдері де жүргізіледі. Кішкентай қуыршақ болып көрінгенімен, ол қуыршақты көріп тұрғанымызда үш адам жүргізеді. Өйткені қолын ұстайтын бөлек адам, аяғын жүргізетін бөлек және басын ұстайтын мен болып есептелемін. Және де дауысын салатын мен. Сол себепті бұл әр рөлде тек қана мен ғана жазылмаймын, және мен қасында әріптестерім жазылады. Ең кішкентай көрермендерге арналған бұл қойылым қосымша 3D эффектілермен таң қалдырды. Соның арқасында су асты әлемі де, жұлдызды аспан да барынша шынайы көрінді. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 16-шы шілде күні Елордалық Қуыршақ театрында «Сиқырлы сөздер» спектаклі өтеді. 17-шы шілде күні «Жас сахна театры» «Курочка ряба» «Вязаная сказка» қойылымын ұсынады. 17-шы шілде күні Қарағанды мемлекеттік академиялық музыкалық комедия театрында «Беззаботная стрекоза» ертегісі қойылады.